павлодар облысында тепловоз бен микроавтобус қақтығысы бір адам қаза тапты тағы сегіз адам зардап шегіп ауруханаға жеткізілді дәрігерлер олардың бесеуінің жағдайы аса ауыр деп бағалап отыр апат бүгін ақсу дегелен темір жолында болған қоғамдық көлікте жалпы тоғыз жолаушы отырыпты қазір оқиғаның себебі анықталуда алдын ала ақпарат бойынша тепловозға жол бермеген автобус жүргізушісі кінәлі